Енді тұрғындар табиғи монополия субъектілері қызметтерін үйден шықпай-ақ толықтай онлайн түрде алалады. Яғни жоба аясында коммуналдық қызметтерді алу рәсімдері жеңілдетілген. Мамандар атыраулықтарға оңай қызмет нүкте кейзет қалалық қызметтер порталы тиімді екенін айта отырып, оны қолдануды ұсынады. Енді бүгінгі күні атап айтсақ, бұл газ, свет, тоқ, байланыс деген сияқты қызмет түрлерін бүгін Атырау қаласының азаматтары үйден шықпай, яғни онлайн форматында осы onlineqizmet.kz порталына арқылы өздерінің өтініштерін осы монополистерге, табиғи монополия субъектілеріне өтініштерін жібере алады. Енді бұл жерде атап өту керек, бұл жоба екі форматта іске асылған. Бұл онлайн және офлайн форматында. Енді дәстүрлі офлайн форматта бұл жерде азаматтар халыққа қызмет көрсету орталығында орналасқан фронт офис ашылды. Бұл Қайыр хан 52 мекенжайында орналасқан. Осы жерге азаматтар өздерінің өтініштерін бана табиғи монополия субъектілеріне өздерінің өтініштерін бере алады. Қалалық қызметтер порталы 2023 жылдың 1990 айында енгізіліп, 13 ақпанынан бастап тәжірибелік қолдануға берілді. Аталған порталда 7 табиғи монополия субъектілерінің 25 қызмет түрі бойынша өтініш беруге мүмкіндік жасалған. Бүгінгі күнге дейін оңай қызмет нүкте кезет қалалық қызметтер порталына 230 өтініш түскен. Енді бұл жобаның іске асуы енді бірде бір себебі мына традиционный метод дейміз ғой. Сонда өз азаматтар өздерінің мына пәтер алғанда, үй алғанда болсын, немесе өздерінің табиғи монополияларын қызметтерін дейтін өзгерту бойынша, шарттарын өзгерту бойынша әрбір монополия субъектісіне аяқтай барып, өзінің көп уақыт кетеді оғанда, сол кемшіліктерді жою бойынша іске асырылып отыр. Алдағы уақытта осы қызметтердің түрі және монополияға субъектерінің саны көбейетін болады. Айта кетейік, қазіргі уақытта бұл жоба еліміздің бірқатар өңірінде енгізіліп, іске асырылып отыр. Жауаптылардың сөзінше жоба жақсы нәтиже көрсетіп келеді. Ақмарал Бесембаева, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.